Әрине, қуаңшылық тақырыбы жабылмайды. Бары да, нары да, қорасындағы төрттілік болып табылатын ауыл адамдары таяқ ұстап қаламыз ба деп уайымдап отыр. Жемшөп бағасы удай. Қысқа деп ілде байлап алғанын беріп бастаған. Ал қорадағы мал қыста немен қоректенеді? Көтерем мал тұрмай қалады ғой. Аштан өлген малға өтемақы берілмейді де. 10 шілдеде президент ауыл шаруашылығының министрі Сапархан Омаровты қуаңшылыққа дұрыс дайындалмадыңдар деп сөгіп қызметінен босатқан еді. Одан бері 4 айға жуық уақыт өтті, жемшөп мәселесі сол күйі өзекті. Жаздың ортасында қуаңшылықтың салдарын жоюға өкіметтің резервтен Маңғыстау облысына 1,9 миллиард теңге, Қызылорда облысына 1,7 миллиард теңге бөлетіні айтылған. Ал осы айда Маңғыстау облысындағы шаруа адамдары әлі мал қырылып жатыр деп президенттен көмек сұраған. Негізі қуаңшылық бұл облыстарға емес, Түркістан облысында да болған. Түркістан облысы әкімдігі өңірде төтенше жағдай жарияланбағандықтан құрғақшылықпен күреске ақша бөлінбеді дейді. Ал ондағы шаруа қайтсек екен деп жәутеңдейді. Түркістан облысындағы меншікті тілшіміз Айнұр Ақбаеваның репортажы. Түркістан облысындағы Сарағаш пен Келес аудандарының халқы қыс түссе қорадағы малымыз қырылып қалама деп уайымдап отыр. Себебі биылғы қуаңшылықтың кесірінен төрт түлігі көтерем. Малымыздың ауқалы осы бірмен емес, осы халықтың бәрінің ауқалы осы. Жем жоқ, шөп жоқ, бары қымбат. Өліп те жатыр мал әзір. Халықтың жағдайы осындай болып тұр енді. Бозай ауылының тұрғыны Оспан Үкібаев 2 айдан бері бар малын қораға қамап, күндіз-түні жем шөп беріп жатқанын айтады. Соның өзінде көтерем болған ұсақ мал да, ірі қара да, тіпті жылқылары да ет алар емес. Жығылғанға жұдырық демекші, мал базарда да өтпей қалған, союға да жарамайды. Шыдамағандары шетінен өліп жатыр, ал оларды аман алып қалуға шөп жетпейді. Бағасы да шарықтап, көпшілікке қол жетімсіз болып кеткен. Престі бір мыңнан ағамыз әдегенде. Кішкенде яғнан да жасықта яқ престі, кейін 2000-ға шығып кетті. Жүгері алдықталып басылап, жүгерін 100 теңгеден алдық келесін. Соғбық, жүгері демес ол соғбық. Паясын ауазымды 300-те өрізем. Бұл қойған кішкене жүгері паяны. Ал мен өзім пенсиялам, кемпірең өйіп пенсиям майтын, баласын ақшын майтын адамдар да бар осы халықтың ішінде. Оларға енді күн айтуға, қиын айтуға, айтуға оңайды. Бір қабыныңыз 10 мың теңге болды әзір. Оспан Үкібаевтың мәселесі қазір Бозай мен көршілес жатқан Жамбыл Бірлік ауылдарында да өзекті болып тұр. Ондағы тұрғындар да жағдай бұлай жалғаса берсе, құрық ұстап қаламыз ба деп қорқады. Биылғы жылы қуаңшылықтан әсіресе Әлімтау ауыл қатты зардап шекті. Ауыл іргесіндегі өрістер қазір тақыр жерге айналған. Салдарынан ауылдың 200-ге тарта мал қырылып қалды. Қазір өріске бара жатқан жолда мынадай өлекселер көп. Қуаңшылық құрсауында қалған Әлімтау ауылдық округінде 4000-нан астам ірі қара мен 75 мыңдай ұсақ мал және 3000-ға тарта бас жылқы болған. Бүгінде соның аман қалғанын көктемге дейін жеткізу бас ауыртар басты мәселеге айналған. Шамасы жеткендер жем шөбін алып қамданса, өзгелерінің малы қу тақыр далада қара топырақты қазып жеп жүр. Жайылым өлекселерге толып кеткен, оны қарап жинап жатқан жанды кездестірмедік. Кез келген құлап өліп жатыр міне, көтерем бұлар. Барлығы. Анау да жатыр өліп, мынау да жатыр. Бәрі көтерем мен осы. Жерде ештеңе жоқ міне. Мың қойы барлардың қойы 300-400 қой қалды. Жазды күннен бастап сиырлар, мынау көріп тұрған сиырларыңыз қолдан тамақ жеп жатыр. Қазірдің өзінде жаңадегі бір машинасын 70 мыңнан түсірген сабандары ада болды қазір. Әлімтау ауылындағы шаруалардың бірі Қуаныш Қосмырзаевтың қолында қазір 500 қой, 60 сиыр мен 50 жылқы қалған. Зейнеткер биыл жазда жауын болмай, шөп шықпай қысылған соң 200 қойын сатуға мәжбүр болғанын айтады. Тағы 250 қойы көтерем болуға жақын тұр. 5 ай қыс қой, 5 ай. 5 ай қыста білмеймін мен, біздің малдан мал қамайды. Бұл әзірге мынау тұр сонау үйге кеп тұр мынау әзір. Мұны шөп білмесең кетпейді, ежен білмесең кетпейді. Кеткенде қаяққа барады, жайлатын жер жоқ. Күн көрісін қара малдан тауып жүргенде жаздан бері мемлекеттен қаржылай көмек болмағанын айтады. Тек Қызылай қоғамдық ұйымы 40 шақты отбасыға көмек ретінде 170 мыңнан ақша таратқан. Өзгелеріне көрші аудандардағы жайылымға көшу ұсынылыпты. Қазір 30 шақты шаруа 40 мың малын айдап, Көксарайдағы жайлауға кеткен. Малшысы жоқ шаруалар ауылда қалған. Десе де Көксарайға барғандардың баз бірінің малы жерсінбей қайтып келсе, енді бірі жайылымдарға малымыз сыймады деп отыр.
Шөбі ұрып алғысы келгендерді полиция қуып шықты дегендерді табылды. Өрдің жергілікті полициялар келіп бізді қуып шығып, әкімшілікке шықтық. Әкімшіліктен, ол әкімшілікті де бермеді бізге көк шөптен. Өрдің өзінің заңы бар екен, өрдің. Сол заңын айтып, ойдағырда бермеді бізге. Сөйтіп, машинелерімізді тоқтатып қойып, екі күннен кейін қайттық қой. Жем шөп алуға шамасы келмейтін болған соң, жергілікті халық биылғы төлдің бірін қалдырмай сатқан. Қалғаны арам өліп қалмасын деп үйінде ұстап отыр. Тұрғындар үкіметтен жәрдем болмаса, қыстан бірде бір қой аман шықпайды деп ойындайды. Шөптің бағасы да, жемнің бағасы да кетті. 120-130 мың теңгеден болды бір тона бидай. 130-ға дейін барды. Алдық шамамыз келгенше бір тона жарым тона алдық. Мына күн суымай тұр, күн суыса ертең ғана қаусап тұрған мал өзі суықты көтерілмейді. Құлайды да малдың бәрінен айырлаймыз ба деген қорқынышта отырмыз әңгіменің турасы. Күн көрісін төрт түліктен тауып отырғандар мемлекет тарапынан арзандатылған жем шөп сұрайды. Тездетіп шешпесе кешігіп қалуымыз мүмкін деп отыр. Енді биылғы жылы жәрдем бермесе қай уақытта жәрдем береді? Өтініш енді мемлекеттен осындай қай жағынан болсын, ақшалай болсын, немесе жағдай арзандатылған шөп болсын, жем болсын, ертерек болсын, ноябрьдің ары кетсе 10-15-ке шейін жеткізіп берсе деген өтініш бізден. Ол шалдарына кемпірлер қалады, басқасының бәрі кететін жағдайы бар. Мына мектебіміз жабылуға айланып жатыр, докторханамыз жабылуға айланып жатыр, әкімшілігіміз жабылуға айланып жатыр. Олар жабылатын болса, ертең біз қаяққа барамыз? Кәртеген шағымызда. Жергілікті билік болса, қуаңшылықтан зардап шеккендерге өтемақы берілмейтінін айтады. Себебі шаруаларға тегін жем шөп немесе мал аштан өлген жағдайда өтемақы беру қарастырылмаған деп отыр. Оларға кредит беру мәселесінде әзір облыс басқармасы арқылы шешілді. Соны тізімдерін алып, біз кімдерге кредит қажетті екенін анықтап, олардың барын тізімдерін бердік. Бұл мәселеге тікелей жауапты ауыл шаруашылығы басқармасы басшылары тек келер аптада қуаңшылықтан зардап шеккен ауылдарға барып, мәселені анықтаймыз деп уәде етті. Субсидияны қай шаруашылық алғанын, немесе алмаса, не себептен алмағандарын, құжаттарын біз ережелерін барлығын түсіндіріп, қағидаға сәйкес олар құжаттарын тапсыру жағына және де мемлекеттен беріліп жатқан субсидияларды алып беруге барып қарастырып жұмыс жасаймыз. Басқарма басшысының орынбасары солтүстік облыстардан арзандатылған бағамен жем алу үшін келіссөздер жүргізіліп жатқанын айтты. Дегенмен нақты қай уақытта жеткізілетіні белгісіз. Тіпті жеткізілеме, ол да анық емес. Анығы ауыл адамдары таяқ ұстап қалса, оны қалпына келтіруге арзан жем шөп жеткізіп беруден бірнеше есе көп ақша керек болады. Бірақ оған да үміт аз. Айнұр Ақпаева, Қуаныш Абуов, Апта.